Туған жер айналдым сені, бауларың тауларың мені. Бабаларым аңсаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіңе. Туған жерім, бабаларым аңсаған мекен, туған жерім айналдым сенің қасиетіңнен. Туған жерім. Әрбір адам үшін отаннан, туған жерден қымбат ештеңе жоқ. Қазақ лирикасының басты тақырыптарының бірі отан болып табылады. Таусылмас шабыт көзі. Қазір біздің колледж студенттері сіздермен бірге отанға байланысты өлең жолдарымен, шығармалармен бөліседі. Тема «Родина» – одна из главных лирики казахстанских поэтов. Неисчерпаемый источник вдохновения. Внутренняя гражданская потребность сказать, как тебе особенно дорога родная земля. А сейчас студент нашего колледжа прочитает любимые строки Ұлықбек Естәулетов. Біз түркілерміз. Біз түркілерміз. Біз түркілерміз. Көк аспандай жарқылдап күркірерміз. Көк аспанның бұлтындай сілкінерміз. Көк бөріден туғанымыз рас болса, көк тәңірден қуатап бір түлерміз. Кеудемізді билеген асқақ арман, тарихымыз дастан боп таста қалған. Тірсегіміз тілінген кездерде де жан жүректі жерім жоқ жасқамалған, жұтып қойған ғасырлар өктемінін, айға қарап ұлыған көк бөрімін. Атқа мінсем кетемін аруақтанып, арасында жілік бар еттерінің. Атқа мінсем кетемін айбаттанып, қылыш көрсем кетемін қайраттанып. Ғасырлардың бетіне қалқып шыққан біздің халық, бұда бір қаймақ ялы. Ода народу, чтоб кого-то прославить в веках, пишем мы незабвенные оды. Ломоносов писал их царям, я пишу их простому народу. Наши люди сильны и скромны, и красивые до неприличия. Наш народ — это гордость страны, это слава его и величие. Все хорошее взяли от всех. Есть немецкий у нас педантизм, широта светлой русской души и казахское гостеприимство. Говорим на всех 100 языках, но с друг другом мы можем общаться. И нет наций различных у нас, есть единый народ — казахстанцы.